Қонаев гарнизоны жаңа сарбаздармен толықты. Көктемгі шақырылымның алғашқы легі Абай облысынан келген. Енді бозбала болғандар бір жыл темір бойында темірдей тәртіппен отан қорғау үстінде тәлім тәрбие алады. Тілшіміз Алмат Хамид жалғастырсын. Сап түзіп тұрған бұл жігіттер енді ел әскерінің элитасы саналатын десанттық шабуылдау бригадасында азаматтық борышын өтемек. Оларды әскери бөлім алдында бригада командирінің орынбасары күтіп алып танысты. Әскери өмір жайлы мағлұмат беріп, алдағы міндеттерін нақтылап берді. Қош келдіңіздер біздің Қонаев қаласына 35-ші гвардиялық десант шабуылдау бригадасына. Вот бүгіннен бастап сіздермен біз танысамыз. Сіздер біздің бригадамен танысасыздар, әскери форма аласыздар. Балалық өмірді артқа тастап, нағыз азамат атанатын шаққа қадам басқан 22 шақырылушыға ең әуелі әскери форма табысталды. Бір ай ішінде болашағы десантшылар жалпы әскери және мемлекеттік құқықтық даярлық курсынан өтеді. Жарғылар мен күн тәртібін зерделейді. Қызмет өткеру үшін қажетті білім мен дағдыларға ие болады. Саптық даярлық тәсілдерін қару-жарақтың әскери техника мен атыс қаруының материалдық бөлігін меңгереді. Абай облысы Аягөз ауданы Ақшаули ауылынан келіп тұрмын. Қазіргі уақытта Қонаев қаласындағы десант бөлімінде қызмет өтеудемін. Қазіргі уақытта маған барлығы ұнап жатыр. Алдағы уақытта барлығын жақсы атқарамын деген ойдамын. Жас сарбаздардың жаңа жағдайға бейімделу үшін олармен психологтар әңгімелесіп, мінез құлқын моральдық психологиялық қасиеттерін зерттейді. Нәтижелері негізінде жас сарбаздар бөлімшелерге бөлінеді. Я психолог батальона. Жас сарбаздардың қасиеттерін зерттеу үшін олармен тестілеу және жеке-жеке әңгімелер өткізеді. Нәтижелер негізінде жас сарбаздар бөлімшелерге бөлінеді. Сарбаздарды зерттеу кезінде білім деңгейіне, мамандықтың болуына, мінезі мен іскерлік қасиеттеріне, сондай-ақ әрбір әскери қызметшінің жеке ерекшеліктеріне көп көңіл бөлінеді. Десанттық шабуылдаушы бригадасының бөлімдеріне 450 сарбаз шақырылады. Олардың дені Астана, Алматы, Қарағанды, Павлодар, Семей, Түркістан және Шымкент қалаларынан келеді. Алмат Хамид, Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің Қонаев гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен.